Эфирде Қазақстан жаңалықтары, студияда Жұлдыз Төлеу. Армысыздар. 4 ақпан жұма күннің басты оқиғаларын қорытындылайық. Жоқ болмайды. Бұл додада сайлаушылар ешкімге қарсы дауыс бере алмайды. Мен лайықпын. Қазірдің өзінде 3-1 адамның сайлауға түсуге ниеті бар. Олар кімдер? Өмір сүргім келмейді. Қазақстанда балалардың өз-өзіне қол жұмсауының себебі неде? Сонымен бүгінгі күннің басты жаңалығынан бастасақ. Қазақстанда мерзімнен бұрын президенттік сайлау үстіміздегі жылдың 3 сәуірінде белгіленді. Бүгін мемлекет басшысының осындай жарлығы баспасөз беттерінде жарық көрді. Ал орталық сайлау комиссиясы сайлау өткізудің шарттарын белгіледі. Президенттікке ұсыну 5 ақпаннан басталады. Бұл жолғы сайлауда айс электронды дауыс беру қолданылмайтын болыпты. Сонымен бірге сайлау бюллетендерінде барлық үміткерлерге қарсымын деген жазу болмайды. Міндетті түрде бір кандидатқа дауыс беру қажет. Думан Мұхаммедқали ресми Астананың сайлау додасы алдындағы жайын бақылаған еді. Кезектен тыс президенттік сайлау додасының басталуына бірнеше сағаттар қалды. Яғни 5 ақпаннан бастап президент болуға үміткер орталық сайлау комиссиясына өзін ұсына алады. Ол 20 ақпанға дейін жалғасады. Үміткерлер тіркеу 2 наурызда аяқталады. 3 наурызда президенттікке үміткерлер арасынан үгіт насихат жұмысы басталады. Ол 1 сәуірде аяқталады. Мерзімнен тыс өтетін сайлау 2 айда өтеді. Бұрынғы жаңағы мерзімде өтетін сайлаудың ұзақтығы 3 ай болатын. Соған қарап біз әрбір мерзімді, жаңағы календарный планның ішіндегі әрбір мерзімді қысқарттық. Референдумдың бастамашылары ретінде аты қалған Ерлан Сыдықов болса, кез келген президенттікке үміткер 2 ай демей кез келген уақытта дайын болу керек деп есептейді. Ал өзі Назарбаевтың мақсатын іске асыру үшін әрі қарай билік маңайында қала беретінін айтты. Референдум өткізілгендегі басылтып, әжептәуір тәжірибе жинақтадық. елменен жұмыс істеу, қол жинау барысында біздің бұл бастамамыз 5 миллионнан астам адамның қолдауын тауып отыр. Сондықтан да осы тәжірибемізді, осы ойымызды, осы пікіріміз арқылы Нұрсұлтан Назарбаевтың президенттікке кандидаттық штабын басқаруға біз кірісуге әзірміз. Президенттік сайлау республикалық бюджеттен қаржыландырылады. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы сайлауға нақты қанша қаражат бөлінетінін атап айта алмады. Әлі ол сұрақ жауапсыз деп тоқтады. Естеріңізде болса, қаржы министрі Болат Жәмішев 2 күн бұрын сайлауға қаржы жетеді деп жар салған болатын. Финансирование, как вы слышали... Кезектен тыс сайлаудың қаржыландыру жұмыстары әлі талқыға түскен жоқ. Себебі бұл сондай үлкен сұрақ емес, оны ерекше талқылауға тұрарлық. Оның жауабы өте қарапайым. Үкіметтің қосымша қорынан қаржыландырамыз. Из резерва правительства мы профинансируем. Қазақстандағы асығыс болып жатқан саяси науқанды Қазақстанда парламентаризмді дамыту қорының төрайымы Зәуреш Батталова болса ерекше бағалады. Оның пікірінше сайлау науқаны былтыр басталып кеткен. Ақордадан жасалған сценарий екенін бәріне белгілі ғой. Негізгі желтоқсан айында Шығыс Қазақстан өңірінде осы инициативаны референдум өткіземіз деп бастаған кезде, бұл сол кезде сайлау науқаны басталды деп санау керек. Міне осылай бірнеше аптаның ішінде саяси науқан күрт бұрылып сайлауға шапты. Енді 2 ай бойында сайлаушылар үміткерлер ойынын қызықтайтын болады. Думан Мұхаммедқали, Әсет Садуақасов, Астана, Қазақстан. Ал бұл уақытта елдегі өзге саясаткерлер орталық сайлау комиссиясының бүгінгі сайлау өткізу шарттарының Қазақстанның конституциялық заңдарына қайшы келетінін мәлімдеді. Тіркелмеген Алға партиясының лидері Владимир Козловтың айтуынша, сайлау заңына сәйкес президентке үміткерлерді тіркеуді сайлау күннен 2 ай бұрын аяқтауға тиіс. Демек, заңға сәйкес ол кеше аяқталуы тиіс, ал үміткерлер ұсыну енді басталды. Енді бір өзін гуманистік партияның ұйымдастырушысы ретінде атайтын Мақсат Оразай мерзімнен бұрын өтетін сайлаудың заңдылығына күмән келтіретін мәлімдеме жасады. 2005 жылғы президенттік сайлауға үміткер ретінде тіркеле алмаған ол, бұған дейін Конституцияға енгізілген өзгерістер 2012 жылға ғана енгізілуі тиіс еді деп санайды. Оның айтуынша, егер 2005 жылғы сайлаудан кейін Конституцияға енгізілген түзетулерді ескерсек, онда қазіргі президенттің өкілеттігі 2010 жылдың желтоқсан айының 6-сында бітеді. Мұндай жағдайда президент міндетін атқарушы болып шығатын Назарбаевтың шұғыл түрде сайлау өткізу туралы шешім қабылдануы түсінуге болады дейді Мақсат Оразай. Ал сәуір айында өтетін мерзімнен сайлаудың қоғам қайраткері еш жаңалық күтпейді. Осы бізде қаншама рет сайлау болды, оның бірде-біреуі президенттік сайлау емес.
Бұның барлығын Назарбаевтың сайлауы. Бұның барлығын өзінің ыңғайына қарай көктеп, қайта жаңағы өлшеп, қайта турап атқан Назарбаев. Назарбаевтың тек пайдасы үшін ғана өзгерістер еніп жатыр. Ал бұл уақытта елдегі кейбір саяси партия жетекшілері съезді өткізіп, мүшелерімен ақылдаспай жатып, саяси додадан бас тартатындықтарын мәлімдеді. Олардың бәрі де Назарбаевтың тағы да 10 жыл мерзімге орнына қалуын қалап, референдум өткізуді қолдағандар еді. Олардың сайлаудан бас тартуының себебін Берік Дүйсенбай сұраған еді. Алдыңғы сайлауда басты қарсылас атанған Жармахан Тұяқбайдың жайы әзірге белгісіз. Оппозиция өкілдері партия съезінен соң ғана шешім қабылдайтындықтарын айтқан. Ал сол додада Назарбаевқа бәсекелес атанғандардың бірі Байменов болатын. Бұл жолы саясаткер додаға түспейтінін мәлімдеді. Айтуынша уақыт қысқа, жеңімпаз белгілі. Кезектен тыс сайлаудың мерзімін шорт кесіп, шолтитып, екі қылып қойғаны әрине балама пікір, балама күштер үшін қиын жағдай туғызады. Дайындыққа өте аз уақыт қалады. Екіншіден, бұл сайлаудың нәтижесі белгілі деп есептеймін мен. Билікке жақтас болса да, әргейлі партияның тізгін ұстап отырған Қалиевтің айтуынша биліктегі монополия басқа партиялардың жолын тұсап отыр. Сондықтан сайлауға түсуге о бастан негіз жоқ дейді. Сейчас все партии шумят, а кто из них? Қазір партиялардың барлығы шулауда, алайда олардың қызметін халық біле бермейді. Мысалы, парламентте 4-5 партия болса, алуан пікір мен ұстанымнан халық өзіне керекті партияны анықтап, президент сайлауында соған дауыс берер еді. Их интересы. И тогда народ бы отселекционировал. Мақсұт Нәрікбаевты сайлау додасының сыртында қалмақ. Күні кеше ұлт лидерін ұлықтап, референдум арқылы билікте қалдырамыз деп демократиялық күштер коалициясына кірген. Әділет партиясының ендігі жерде елбасыға саяси бәсекелес болуы орынсыз дейді Нәрікбаев. Дос болғаннан кейін, және ол досым өзін енді ұсынам деп отыр, ұсынатын шығар деп ойлаймын. Ресми түрде енді соған қарсы болу, жаңа бірінші құқықтық тұрғыда біз өз шешімімізбен байланыстымыз, екінші достық жүрегім бар. Достық менің оның алдында дос есебінде міндетім бар. Қазақстандағы Нұр Отаннан кейінгі ірі деген партиялар мен төрағалар осылайша саяси күрестен шет қалуда. Дегенмен сайлау өтеді. Ол сәуірдің 3-іне белгіленіп отыр. Берік Дүйсенбай, Талап Жакупов, Астана, Қазақстан. Осылайша Назарбаевты жақтайтын саясаткерлер бұл жолғы президенттік сайлауда пессимистік танса, оппозициялық күштер арасынан уақыттың өте аздығына қарамастан өздерін ұсынатындарын жариялап үлгерді. Олардың арасында Азат партиясының тең төрағасы Болат Әбілов те бар. Азамат Есперген анықтаған еді. Оппозициялық күштер аяқ астынан жарияланған президент сайлауына жанталаса дайындалу үстінде. Бүгін Қазақстанның коммунистік партиясының бірінші хатшысы Ғазиз Алдамжаров 2005 жылғы сайлаудағыдай оппозициядан ортақ үміткер ұсынуды, немесе сайлауға бойкот жариялауды ұсынды. Бұған дейін Назарбаевтың сайлаудағы бас қарсыласы мен болам деген Болат Әбілов жұма күні Азат партиясы атынан үміткер болатынын жария етті. Мен Жармахан Тұяқбай Әміржан Қосановпен сөйлесіп түсіністік, яғни партияның съезінде менің Болат Әбіловтің кандидатурасын ұсынатын болып келістік. Осыған дейін саяси өмірде момақан ғұмыр кешіп келген Руханият Жасылдар партиясы да сайлауға үміткерін қосатынын мәлімдеді. Алайда бір жылдай бұрын тұғырнамасынан бастап төрағасына дейін ауысқан партия кімді ұсынатынын білмей отыр. Электоралдық кампанияға қай партияның болса да қатысуға құқы бар. Біз де сол құқығымызды пайдаланамыз. Алайда кімді ұсынарымыз әзірге белгісіз. Менің өзім соңғы 15 жылда ел аумағында тұрмағандықтан қатыса алмаймын. Ал жоғарғы соттың бұрынғы судьясы Өтеген Ақсанов ойланып отырғанға уақыт қалмады дейді. Заңның қарпіне сүйенсек, бұл сайлауға президенттен өзге ешкім үміткер бола алмайды. Себебі президенттің бүгінгі жарлығы мен сайлау туралы заңның 55 бабының 2-ші тармағы бір-біріне кереғар келеді. Президенттікке кандидатты ұсыну хабарланған күннен бастап, хабарланған күннің 2-ші күнінен басталады. Ал мені ұсыну дейді 2 ай қалғанда бітеді деп сөйдейді. Мысалы, қазіргі мына заң бойынша, мынаған бойынша, бұл сайлаудың выдвижение кандидаты болмауы мүмкін. Желдей жылдамдықпен жеткен сайлау туралы заңгер пікір осындай. Яғни заңдық тұрғыда сайлаудың өзі кереғар баптарға шырмалған. Алайда осыған қарамастан парламент жұмыс істеуін жалғастыруда дейді Ақсанов. Сенбі күні үміткерлер ресми түрде сайлауға қатысатынын жариялауы тиіс. Ал оппозиция ортақ үміткер мәселесін ақылдасып көрмек. Азамат Есперген, Асан Амилов, Алматыдан. Сіздер Қазақстан жаңалықтарын көріп отырсыздар.
Қазақстан 2012 жылдың бірінші жартысында бүкіл дүниежүзілік сауда ұйымына кіруі мүмкін. Бұл жөнінде экономика және сауда министрі Жанар Айтжанова бүгін мекеменің алқа мәжілісінде мәлімдеді. Министр таяуда Еуроодақпен келісім жасалғанын хабарлады. Жуырда Брюссельден оралған министр Еуроодақ өкілдерімен Қазақстанның ұстанымы жан-жақты талқыланғанын жеткізді. Бұл ретте елдің микроэкономикалық көрсеткіштері жалпы ішкі өнім, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, қаржы несие және банк жүйесі, сауда айналымы, бұған қоса салық және құқықтық заңдарға талдау жасалған. Айтжанованың айтуынша Қазақстан тарапы Еуропалық одақтың барлық міндеттемелерін орындады. Енді оны ұйымға мүше әрбір ел жеке қарастырады. Сосын қайтадан жеке-жеке келіссөздер жүргізіледі. Еуроодақ болса 27 мемлекетпен әрбір сұрақты өзі жаңағы талқылап, сол туралы келісу керек. Қазақстанның позициясы туралы, қаржы нарығы болсын, телекоммуникация нарығы, ауыл шаруашылығын субсидиялар туралы болсын. Сондықтан оған біраз уақыт керек. Сондықтан алла жазса 2012 жылдың бірінші жартысында өтсек, ол да бізге жаман болмайды. Шымкент қаласының тұрғыны Лес Тілеулес жарық беруші компанияны сотқа берді. Ол тарифті төмендетуді талап етіп, бұл тартыста өз дегенін дәлелдеп шықпақ. Жергілікті монополистер үшін бұл бұрын соңды болмаған оқиға екен. Жарық бағасының аспандауының себебін таптым деген Лес Тілеулестің айтуынша қарапайым халық монополистердің бар шығынын мойнына алып отыр. Әкімшіліктегі танысынан оңтүстік жарық компаниясының 2008 жылға арналған сметасын алған азамат рәсуа болған қаржының да қайтарылымы болуы тиіс дейді. Монополистердің ұрлығын әшкереледім деген арызданушы бұл құжатты қаржы саласының жілігін шағып майын ішкен мамандарға көрсетіп дәлел алғанын айтады. Ол монополистердің шығын құжаттары құпия болмауы тиіс деп есептейді. Мен өзімнің баяғы мына облыстық әкімнен алып берген сметаның бәрін сотқа жайдым. Енді бір жыл жүрмейміз ғой, енді біз енді ол документ деп сөйтіп оқыдым. Міне мынау 2 миллиард 201 миллион қалады, соның 44%-ін зарплат қылады, 19% пәтердің орнына 60% пәтер қылады, соны кейін ай сайын 2,5 миллионға іссапар, командировка іссапарға шығады. Соның бәрі желідегі сатып алынған электр энергияның үстіне қойылып біздің қалтамыздан алынады. Арызданушы тұратын Достық мөлтек ауданының халқы жарық бағасын артығымен төлейді. Бұл оның сотқа шағымдануының тағы бір себебі. Жалпы тариф 11 теңге 33 тиын болса, жаңа аудан халқы үшін 14-15 теңгеден түседі. Жарықпен қамтамасыз етілмеген жаңа аудандарда электр трансформаторларының шығынын тұрғындар төлейді. Ал электр қуатын берушілер бұл туралы тұрғындармен келісім шарт жасалғанын айтады. Ал тарифке қатысты мәселеге мүлдем қатысымыз жоқ деп отыр. Тарифпен тасымалдаушы компания айналысады. Жоғалып атқан электр энергиялар, жаңағыдай трансформатордың майы бар, суы бар демекші, ремонты бар, соның бәріне өздері жаңағының үстінен не алады, айлығы бар, жаңағы 14 теңге, 15 теңге болып кетіп атқан себебі сода. Нормативный технический потеря дейміз, соның бәрі жаңағыдай тасымалдаушы компанияның тарифінде. Монополистерге тіс батырған арызданушы өзіне қауіп төнуі мүмкін екенінде жасырмайды. Дегенмен мәселе аудандық сотта шешілмесе, халықаралық сотқа дейін шағымдануға бел буып отыр. Көп білсін, пайдамыз тейсін жол, енді мен сот тариф арзандап кетсе, жалғыз менікіне арзандатып қоймайтын шығар. Енді тағы бір менің өзім ұстанымым бар. Мысалсын, сіз егер ажалыңыз нағыз содан болса, сізді сейіп қосап, құлтап қойса да, сол ажал алады келіп деп ойлаймын да. Ажал алады енді. Анық ажалым содан тура кеп тұрса, содан алады. Енді бұл жерде мен ондайға барамыз. Бірақ мен негізі мейрамойманан мен өз немді айттым. Бірақ міндетті түрде тариф арзандау керек. Мейранкар, Ильдар Жұмысханов, Шымкент. Қазақстанда балалар өлімі неге көбейді? Жасөспірімдер суицидке кім кінәлі? Амансаулық қорының Алматыдағы бүгінгі отырысы осы өзекті мәселелерге арналды. Мамандар өз-өзіне қол жұмсау әрекетінің алдын алу жолдарын қарастырды. Күрделі мәселені талқылауға ұстаздар, дәрігерлер мен тәртіп сақшылары да атсалысты. Мамандардың айтуынша әдетте суицидке психикасы бұзылғандар барады деп есептеледі. Алайда Қазақстанда бұл көрсеткіш 2%-дан аспайды. Демек, мәселенің түйінін басқа жақтан іздеу керек дейді олар. Каждый это старается направить или в сторону от себя,
Мұндай оқиға орын алған сайын не мұғалім, не тәртіп сақшысын кінәлап, бір себепкерін шығарамыз. Әркім өзінен жауапкершілікті алып тастағысы келеді, ал проблема шешілмеген күйінде қалып қоя береді. Сондықтан сан саланың мамандарының барлығын жинап, таза шындықты ортаға сап негізгі түйінді анықтауымыз керек. Егер біз бірігіп дұрыс диагноз қоя алсақ, емін де міндетті түрде табамыз. 2010 жылы Қазақстанда 211 жеткіншек өз-өзіне қол жұмсап көз жұмды. Ал биыл бір айдың ішінде ғана Алматы, Ақмола, Қарағанды облыстарында бірнеше жеткіншек асылып өлді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Қазақстанда суицид көбейгенін тіркеді. Қара жамылған ата-аналар жұмбақ өлімге кімді кінәларын білмейді. Бірақ көпшілігі мектепте жоғары сынып оқушыларының әлімжеттік көрсетуі осыған итермелейді деп налиды. Баласының қауіпсіздік үшін қорыққан ата-ана тіпті мұндай ойын ашық айтудан жасқанып келбетін жасыруды сұрайды. Не деген сұмдық? Қалай соны? Қыздардың туалетіне ұл балдар ұлдарды кіргізіп ұрады екен. Соны қалай мұғалімдер сезбейді, көрмейді, білмейді? Мұғалімдердің де өз уәжі бар. Олар жұмыс уақытының көбін қағаз толтыруға жұмсайтындарын, әр балаға тиісті көңіл бөлуге мүмкіндік жоғын жеткізді. Бірақ бұл түйткіл мәселені ашық айтып, күресуге жұмыстан шығып қаламыз деп қорқады екен. Жұмыс жоғалтады қорқады. Ал жұмыс ауылдарда, например, тек бір соған жан бағып отыр мұғалім. Мұғалімнің жалақысы бүкіл семья жан бағып отыр. И там, где они выбирают жалақыны бороться етем деген кісілер, қарсы тұрам деген кісі, ол жұмысынан айырылып, и может годами судиться и восстанавливаться. Ал дәрігер мамандар бұл жекелеген азаматтардың кінәсі емес, қоғамның келелі проблемасы деп есептейді. Яғни жұмыссыздық, әлеуметтік теңсіздік, отбасылық тәрбиенің төмендігі және мемлекеттік дәрежеде тиісті шаралардың қолданылмауы секілді бір қатар себептерін атады. Біздің өз-өзіне қол жұмсақ, бірақ аман қалған балаларға жүргізген зерттеулеріміз олардың ең алдымен отбасы жағдайына байланысты сондай әрекетке барғандығын көрсетті. Тіпті кейбірлері ата-анасының ішімдікке жақындығынан, түрлі әрекеттеріне намыстандықтан да осындай жағдайға барып жатады. Ең қауіптісі, бір рет аман қалғанмен мұндайға барған баланыкі кез келген сәтте қиналғанда қайталануы мүмкін. Такими аутоагрессивными формами поведения. Мамандар суицид себептерін анықтай алмай жатқанда, күні бүгін Қарағанды облысында тағы бір қайғылы оқиға тіркелді. Атасу ауылында мойнына қарғыс алып дүниеден өткен 11-ші сынып оқушысының жаназасы шығарылды. 17 жасар қыздың не себепті өмірмен қош айтысқаны тағы да жұмбақ күйде қалып отыр. Әсел Керімбай, Тимур. Эфирде Қазақстан жаңалықтары. Қысқы Азия ойындарында Қазақстан құрамасы бүгінгі тағы 5 алтын жүлдені жеңіп алды. Мәнерлеп сырғанау шебері Денистен өз қарсыластарын оқ бойы озып шықса, биатлоншы Елена Хрусталева Азияда чемпион атанды. Бұдан бөлек конькиші Денис Кузин, тоғырдан шаңғымен секіруші Евгений Левкин және тау шаңғышысы Людмила Федотова жеңіс тоғырынан көтерілді. Тағы бір алтын жүлдені бендишілері алып келу мүмкін. Жергілікті допты хоккей шеберлері бүгін Монғолия құрамасын 17-0 есебімен жеңді. Енді қазақтар финалда тағы сол монғолдармен кездеседі. Өйткені олар бұған дейін қырғыздарды жеңген еді. Бенди жарысына 3 команда ғана қатысып жатыр. Сонымен жарыстың 5-ші күні Қазақстан құрамасы 56 жүлдемен қош бастап келеді. Ал олардың 23-сі алтын. Екінші орындағы Оңтүстік Корея құрамасының 11 алтыны бар. Жапония және Қытай құрамалары 9 алтынмен 3-ші және 4-ші орындарға жайғасты. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай. Алдағы демалыстарыңыз сәтті өтсін.